Қазір ана төбесінен көресің, үлкен бір қала сияқты. Жазық қалада көресің. Мынау төбедегі пойыздың станциясы, остановкасы. Биіктен жүреді. Аха, көпір арқылы жүреді ғой. Енді соншама халық келеді, оның барлығын қабылдау керек қой. Қаншама халық келсе, солардың бәрін дұрыс ұйымдастырып, бәріне жағдай жасағанның өзі. Әрі өзіңіз ойлаңыз, 4 миллион адамды бір 2 сағаттың ішінде бір жерден бір жерге көшіру керек те бірден. Арафаттан Муздалифаға келу керек 4 миллионды. Таңертең 4 миллионды Муздалифадан Минаға келу керек сразу. Ойлаңыз енді. Қаншама миллиондаған адам 1-2 сағаттың ішінде бір жерден бір жерге қайта-қайта көшіріп отыру да. Орындарын ауыстырып. Жағдай жасап, тамақтарын беріп. Олардың бәрін сумен, тамақпен қамтамасыз етіп отыру, бүкіл жарықпен. Оған кәдімгі дайындалады ғой. Қаншама миллион адам қонады еще. Минаға 2 рет келеді дейсіз ба? Мына жерде бір анау таудың